Қазақ халқының дәстүрлі әуені рухани мұраның ең бай қазынасы. Ғасырлар бойы сынақтан өтіп, халықтарынлығы мен даналығын көрсете білген бұл өнер қазіргі таңда ерекше көркемдікке ие болып бағалануда. Сөзіміздің дәлелі қаламыздағы алғашқы дәстүрлі өнер театрының ашылуы. 2016 жылы 18 тамызда ашылған бұл театр дәстүрлі өнер өкілдері үшін ғана емес, сол өнерді сүйетін тыңдармандарды да қуантты. Алатау дәстүрлі өнер театры ұлттық өнерімізді дәріптейтін қара шаңырақ. Ашылғанына аз уақыт болса да, тек қана ұлттық аспаптардың сүйемелдеуімен жанды дауыста өнер көрсететін өнерпаздардың арқасында театр халықтың сүйіктісіне айналған. Алатау дәстүрлі өнер театры өмірлік қажеттіліктен дүниеге келген мәдени ошақ. Дәстүрлі ән, жыр, терме, күй, айтыс сияқты түрлі бағытта өнер көрсетеді. Театрда ұлттық өнерді дәріптеу мақсатында түрлі мәдени шаралар атқарылады. Жалпы кез келген организмді ұстап тұратын өзек болады. Оны орысша тілмен айтқан уақытта стержен дейміз. Ал енді осы біздің қазақ халқының, сіз бенен біздің өзегіміз не? Мен айтар едім, біздің өзегіміз сіз бенен біздің ұлттық руханият үлгілері. Ол байырғы әндеріміз, күйлеріміз, жырларымыз, ескі эпикалық жыр дастандарымыз. Алатау дәстүрлі өнер театрының ұлт өнерін құлақ қойғысы келетін ұлт өнеріне, баяғы қазақы сазды әуенді сағынатын қазақтың әнін күйін аңсайтын әрбір қазаққа есігі әр уақытта айқара ашық. Дәстүрдің озығы бар, тозығы бар демекші, бүгінгі заман талабы ұлттық дәстүрдің тек қана озығын пайдалануды талап етері хақ. Бұған бірден бір дәлел елбасы ұсынған рухани жаңғыру бағдарламасы. Бағдарлама аясында театр ұжымы шараларды ұлттық колоритке сай театр ғимаратында жиі өткізеді. Бұл театр жалпы ұлттық өнерді дәріптей отыра, әр мереке сайын өзіндік тематикаға байланысты түрлі іс-шаралар өткізеді. Бүгін сөзіміздің дәлелі ұлы жеңіс күнін сіздер атап өтіп жатсыздар. Бірақ барлығы да домбырамен ән салуда, ұлттық аспапты ортаға алып, ұлттық аспаптың сүйемелдеуімен өнер көрсетуде. Ал сіз өзіңіз қазір көрсететін өнеріңіз туралы қандай ән айтасыз? Өзіме келетін болсақ, сол соғыс жылдарында қазақ даласын әнмен тербеген Кенен Әзірбаев деген атамыз өткен, сол кісінің яғни балалары, яғни қазақ балаларының, батырларының отанға кеткендегі шабыт беріп, сол өлеңмен ән арнаған болатын. Біздің отан жеңеді, жеңіс жылы шаттаған деген керемет тарихи әндер, сол туындының біздің отан жеңеді деген әнді осы бүгін ән кешіне орындайын деп тұрмын. Театрдың әр шарасында көш бастаған дәстүрлі өнер шеберлері қазақтың сырлы да сазды әндерін шалқытып, тағылымды терме ұсынып, домбыра шанағынан күміс күйлер төгілтеді. Алатау дәстүрлі өнер театры бұл құрылған бір ғана жыл уақыт болған жас театр. Яғни біз бұл театрымыз біздің дәстүрлі ұлттық өнерімізді, әнімізді, күйімізді бізден кейінгі болашақ ұрпаққа дәріптеп, болашаққа осы өнерімізді көрсететін театр деп айтуға болады. Құрылғанына аз ғана уақыт болса да, біздер бірнеше жаңағыдай концерттік шараларды, мерекелік шараларды әрбір ай сайын өткізіп тұрамыз, және осы бұйырса осы жылға жоспарына қойылған әрбір дәстүрлі әнші осы жердегі өзінің жеке шығармашылық кешін өткізеді. Ендеше құрметті алматылықтар, ұлттық музыканы аңсап, қара домбыраның күмбірлеген дауысын аңсап жүрген болсаңыз, Алатау дәстүрлі өнер театры сізді асыға күтеді. Жоспарланған іс-шаралардың өту уақыты туралы толығырақ ақпаратты театрдың жеке сайтынан таба аласыздар. Өмірінің әр күнін ұмытылмастай етіп өткізетін алматылықтар мәдени мұраны осылайша ұлықтап, ұлттық мұраны қадірлейді. Ендеше арнамыздан алыспаңыздар, біздің бағдарламамыз әрмен қарай жалғасады.